Кішкентайым жүрегім, Алладан бақытыңды тіледің. Сен шын бақсың, ең қымбатсың, сен деп өмір сүремін. Баршаңызға сәлем! Менің болашақ әкешім мен анашым. Мен сіздердің үлкен махаббаттарыңыздан жаралған кішкентай бақытпын. Бірақ кішкентай болсам да, үлкен қуаныш сыйлайтыныма сенімдімін. Қазір анамның құрсағында жатып, әр дауысты, көңіл күйді сезе аламын. Осы уақыт ішінде мен анашымның өте мейірімді және жүрегі нәзік екенін білдім. Ал әкешімнің біздің бақытымыз үшін бәрін істейтініне көзім жетті. Айтпақшы, менің ұл немесе қыз екенімді білгіңіз келе ме? Онда қазір құпияны ашамын. Жаным. Оныс! Тас лақтырма тағдырға, жарқырап жүр. Көңіліңді қалдырма, төр сенікі. Төмендеуге хақың жоқ, ел тұрғанда.